Hakikat aykın. Әрі Аллах тағала хақты іздеген адамды соған салады. Және кім ақиқатты ізденетін болса, сол Аллахтың қалауымен соған жетеді. Абу Абдуллах Сәлмән әл-Фариси де сол ақиқатты ізденушілерден еді. Ол парсылардың ішінен исламға келген ең алғашқысы еді. Ол туралы исламның перзенті әрі игі Сәлмән деп айтатын. Ол өзінің Парсы еліндегі қыстағынан Шам жеріне қарай хақ дінді іздеп шықты. Содан кейін Ираққа сапар жасап, елден елге көшіп жүргенде оған ақыр заманның пайғамбары Мәдина қаласына хиджра жасайды деген хабар жетті. Ол бір керуенмен келісіп, сол жерге қарай жолға шығады. Бірақ керуендегілер жолда оған опасыздық жасап, бір яхудиге құлдыққа сатып жібереді. Сөйтіп ол пайғамбарымызбен саллаллаху алейхи вассалям кездескеніне дейін сол жерде жүреді. Ол онымен кездескенде оның бойынан бұрыннан хабардар болған пайғамбарлықтың белгілерін табады да оған иман келтіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям оны мақтап, өзінің ардақты қолын оның көкірегіне қойып, егер иман үркер шоқ жұлдызы алдында болғанда да бұлардан шыққан ерлер соған қол жеткізер еді деп айтқан екен. Ол сахабалардың ғалымдарынан болатын. Муаз ибн Джабал былай деген екен. Білімді төртеудің алдынан іздендер. Абу Дарданың, Сәлмән әл-Фарисидің, Абдуллах ибн Масудтың және Абдуллах ибн Сәләмнің көздерінің алдынан. Әрі оның Ахзаб шайхасының қарсаңында пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассалям Мәдинаның айналасына ор қазуды ұсынғаны да оның ойының тапқырлығына нұсқайды. Ол «Уа Аллахтың елшісі, біз Парсы жерінде болған кезімізде атты әскерлерден қауіптенсек, ор қазып қорғанатын едік» деді. Әрі Сәлманның осы пікірі пайғамбарға саллаллаху алейхи вассалям ұнап, ол оны қабыл алды. Әрі оның ұрпақтан ұрпаққа өнеге ретінде жалғасып келетін сөздерінен оның Абу Дардаға арасында «Раббыңның сенде хаққысы бар, нәпсіңнің де сенде хаққысы бар, әрі отбасыңның да сенде хаққысы бар, ендеше құқық иелерінің барлығының хаққысын бер» деп айтқан насихаты. Сол кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалям Сәлмән шындықты айтты деген болатын. Ол дүниенің ләззаттарына ұстамдылық танытатын заһидтерден, кіші пейілділерден әрі игілікке жомарт, мал мүлік жұмсаушылардан болатын. Ол өзіне берілгеннің барлығын садақа ретінде жұмсап жіберетін, әрі тек өзінің қолымен істеп тапқандығына жейтін және ешкімнен еш нәрсе алмайтын. Әрі ол Аллахқа тәуекел жасаумен себептерді алуды біріктіретін. Бірде ол базардан сақтап қою үшін азық түлік сатып алғанда біреулер оған: «Сен Аллахтың елшісінің сахабасы бола тұра осылай жасайсың ба?» деп сұрайды. Сонда ол: «Расында нәпсі егер ризығын алса тынышталады, әрі ғибадат үшін босатылады, әрі одан уәсуәс та үміт үзіп түңіледі» деп жауап берген екен. Сәлмән әл-Фариси Мәдайн деген жерде хиджраның 33-ші жылы дүниеден өтті. Әрі Аллах оған разы болсын, әрі разы етсін. Thank you.